Қала әкімі Серік Мұхамедиев облыс орталығында жыл бойы атқарылған жұмыстарды қорытындылады. Атқамінер баяндамасын бюджеттен бастады. Бұл оның көлемі 82,8 миллиард теңгені құраған. Өткен жылмен салыстырғанда қалалық бюджет 13,8 миллиард теңге артық, немесе 22% өсу байқалды. Ағымдағы жылдың 10 айында барлық әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер бойынша өсім қамтамасыз етілді. Оның ішінде өнеркәсіп өндірісінің көлемі 349,3 миллиард теңгені құрады. Ең үлкен үлесті өнеркәсібіне тиесілі. Оның көлемі 289,2 миллиард теңгені құрады. Қала әкімі құрылысқа кеңінен тоқталды. Қазір қалада 47 учаскеде құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Көп пәтерлі 22 үй салынып бітуге жақын. Ондағы пәтерлер 2000-нан астам отбасыға арналған. Жаңа үйлер салынып жатса, ескілері жөндеуден өткізілуде. Өткен жылмен қоса алғанда 20 баспана жаңаланған. На сегодняшний день строительные работы завершены. 15 үйдің шатырына күрделі жөндеу жүргізілді. 5-еуінде 16 лифт ауыстырылды. Жергілікті бюджеттен 130 миллион теңге бөлініп, сол ақшаға бір үйдің шатырына күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыс келесі жылы аяқталады. Алдағы уақытта тағы 9 баспананың төбесі жөнделіп, 4 бірдей үйдің жедел сатылары ауыстырылады. Жаз бойы қалада көшелер жөнделді. Нәтижесінде 47 көше, яғни 58 шақырымға асфальт төселген. Бұл мақсатқа 5-8 миллиард теңге жұмсалыпты. Алайда арасында атқарылған жұмыс сапасыз деп танылған объектілер аз болмаған көрінеді. Из-за удорожания цен на строительные материалы. Тиісті зертханалық зерттеулер мен сараптама қорытындысының нәтижесінде 7 учаскедегі жұмыс қабылданбады. Жұмысты сапасыз атқарған мердігерлерге ақы төленген жоқ. Осы ретте Горки мен Мағжан Жұмабаев көшелеріне тоқтала кетейін. Құрылыс материалдарының қымбаттауына байланысты аталған аралықтарға қатысты жобаларға түзету енгізілді. Жөндеу жұмысы келесі жылы аяқталады. Серік Мұхамедиевтің айтуынша, қалада келесі жылы 48 көше жөнделуі мүмкін. Қазір жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп жатыр. Кейін кезек сұрақ жауапқа берілді. Назарбаев көшесі 23-ші мекен жайындағы үйге биыл 3 лифт орнатылыпты. Жоба құны 62 миллион теңге. Сол үйдің тұрғыны Валентина Туркованың айтуынша, шын мәнісінде әр жедел саты 3 миллион теңге тұрады дейді. Сонда қалған ақша қайда қарастырылған? Ремонт лифтового хозяйства. После этого перед жильцами становится вопрос о подписании договоров, о значит, размере взносов. Провели собрание среди жильцов. Вы ознакомились с проектом жильцов? Да, на данном собрании участвуют две подрядные организации, одна местная, одна астанинская. По итогам была выбрана местная компания, которая по проекту там 62 миллиона, они снизили до 55. Бұл мәселе бойынша аталған үйдің тұрғындарын бейінді бөлім мамандары жеке қабылдайды. Гүлден Сембаева, Вадим Ударисов, МТРК.